Ауғанстан астанасы Кабулде жанкешті әскери автобусы жарып жерді. Ұлттық армия сарбаздары мінген көлік түк қалмай өртеніп, жет адам қаза тапты. Жарылысты тәліптер жасағандықтарын мойындады. Айта кетейік, бұл соңғы бір күнде содырлардың жасап отырған төртінші әрекеті. Бұған дейін экстремистер Парван провинциясында НАТО әскеріне шабуылдап, екі адамды мерт қылған еді. Кейіннен Кабулде бұрынғы сот хатшысына оқ атты. Оған қоса аталған топтың содырлары Гилмин провинциясында 12 әскеридің өмірін қиды.